Bismillahirrahmanirrahim. Ha, şimdi üçüncü sorak bundan bizim ortamızda olsa Murat Khan biraz olsa Khalifa ve Nur Muhammed cahili biraz psikoloji canından bundan bir adamda ata yolunda olsa sendir de senimin uyutup otur diye. Uyutup otur de. Yeah. Sonunda bir nege keli otur. Şimdi ben sizge bundan sorak koyunca otur. Bizim olsa yine Murat Khan қаншалықта психология жан ғылымын меңгерген? Бұл енді өте бір ұндап тұрған енді шында мен енді Мұрат Ханнан көп үміт күттім да. Біздің арамыздан сөйтіп білім жағына не бір осы жағынан шығады деп біз айналып келгенде қайғайсыңыз болсын менің өзімде жетіспейтін нәрселерім бар да. Мен тоғыз өнерді меңгере берейін. Мейлі мен бір біраз нәрсені енді білімді болғанша әйтеуір маған жазылған бірақ менің былай адамдық тұрғыда бәр менде де жетіспейтін нәрселерім бар. Мысалы, мен дәл сендей, мен мысалы, мен мал сойып білемін деймін, бірақ дәл сендей, мысалы, малдандай оның қолынан келмейді. Ол саған берілген қасиет. Дәл сендей енді көп нәрселерім бар. Сол сияқты Нұрғисадай, сол сияқтыдай, ондай әр адамның өзінің бір ерекшелігі бар. Оның бәрі мысалы менің бойымда жоқ. Мен өзіме тән өзім ерекшелігім бар да. Сондықтан бұл жерде ислам бірлігі деген сонда біз өзі бір-бірімізге осындай қуат қосу арқылы солардың бәрі бір тұтас мына Алланың 99 есімі біздің арамызда айналып тұрады да сол 99 есімді біздің өзімізде тұрады біріктіріп тұрады да сол біреуі 99-ның есімінің екі үшеуі сенде он шақтысы менде 5-6-ауы Мұрат Ханда деген анау ай болады осылай болады да сол біруі керек бірақ ол үшін соның арасында енді мына әбіліс енді осының қарама қарсын үнемі салып қояды да. Кімде қандай қасиет болатын болса бірінші сол қарама қарсынан басталады. Мейлі әйел болсын еркек болсын барлық нәрсенің әуелі қарама қарсы жағын не болады да. Бір ана сен бір жаман біреуді көрсең жаман бір әрекетің есіңде демек онда сол әрекеттің жақсылық жағы сонда тұр жасырын тұр осылай жаратып қойған да. Сондықтан енді сөйте сөйте сол ана жамандығын жою арқылы сол ана жақсылық жағын меңгереді. Енді қазір сол психология деген мысалы соны мына жазып отыр. Бұл енді екінші жағына кетіп қалып отыр. Мұрат Хан екінші жағына кетіп қалып отыр. Яғни ол қайда жалған? Ол қазіргі осы мына әлем тұрғыдағы психологтар бар ғой айтқан қазір. Олардың бәрі гипнозға айналып кеткен. Олардың бәрі қарабақшылыққа айналып кеткен. Соған жазып отыр. Сонда соларды сол сөздерді пайдаланып отыр да. Ол енді себебі мына психологиядан кеше мені 16 күн жындыханаға қамап қойды ғой. Мен соны еврейлерге, сендер психолог жоқ, психолог деген қазақтар деген. Сендер қазақтың психологиясын сендер оны Тауратпенен, Инжілмен қалай өлшейсіңдер деп. А енді қазір кімнің сол білімді пайдаланып отыр дейді? Мынау түп сана деген тұрады. Яғни түп сана деп пайдаланды да ол қазіргі мына неде түп сана дейді, тарихи сана дейді. Осының бәрі надандар. Сана деген ол ақыл ол. Оның түп деген, тарихи деген ұғымы жоқ. Қазақта айтқан ғой, бала бер, бала берсің сана бер, сана берсің алма деді. Ол құдайлық болмыс. Түп құдай, тарихи құдай, рухани құдай деп айтпаймыз ғой. Құны деген, сана деген құдайлық болмыс қой, Алланың өзінің нұры ғой. Сондықтан осыны міне соны пайдаланды. Енді соны енді мен біразын оқып шықтым да, енді бірақ қарап отырсаң енді үн жоқ не жоқ қазіргі білімменен сол сендіруге тырысқанда бұлар дейді тоқ берген дейді мына ұйытады дейді мына төндіре біледі дейді сендіре біледі дейді қайта айтуға арқылы адам миына жазылып қалады дейді әлемде дейді тәжірибе мен білімнен ғана тұрады дейді да дұрыс тәжірибеден тұрады ол тәжірибе ақыл сонан пайда болады тәжірибеден пайда болады да ақылдан ақыл енді білімнен тұрады дейді да бұл жерде әлем тек қана тәжірибе білімнен тұрмайды. Қазақта айттым ғой, ілім мен білім ортасын ұстамасаң білім деген. Қазақта тұр ғой, әлем неден тұратын қазақтың сөзі. Сөйтіп сөйтіп беріп енді алып мына Ханифаны сөйтіп бұйытып, оны сендіріп арқылы осындай жағдай жасап отыр. Осының бәрі мына ата біздің бәріміз адасқан, сендер сонда менің сөзіме ұйып, сендер гипноздап сөйтіп отырмын деген неғанда. Бұл неге енді? Бұл айналып келгенде бұл құдайға ашық қарсылық та. Яғни сендерде құдай жоқ деп отыр да. Сендерде құдай жоқ, аянып білесіңдер, сендер ешкім ескертпейді, сендерде әруақ жоқ, тек қана мен білемін дейді мына білім арқылы дейді. Көрдің бе? Бір екінші жағынан қазір енді мынау сол енді Ханифа Нұрмағамбеттің жағдайында
жаңа алдында айтып кеттім ғой, мына осы бәрі тақуалықтан пайда болады деп. Ол Ханифа менің деңгейімде маған тамақ істеп беріп жүргеннен кейін, ол кез келген мысалы қойына жатпақ түгі, кез келген мысалы еркектің көзін уланады өз байқадым. Уланады, сол қаз уланудан қазір соны әл жаза алмай отыр да. Терісінің бәрі ашып кеткен, кешегі бір ай тұрып келді ғой. Ол өзін сонда өзін ұстадым дегілдің көзінде қазір ішіне кіргізіп алған. Екіншіден, бұлар енді 10 жыл отасып медицина бәрін өткен, бұны мен айтпай жүрдім де, қайта-қайта түседі, қайта-қайта ескертеді жатырда. Мен өзім бір рет сұрадым да, неғып таусылмайтын бір жатырда ол қаралып деп та, суықтық бар деп. Соны кеше өткенде біреуден шығарды. Ана шалбар киетін әйелдер, қонақ нелерің бе, жатырларына жылан кіргізіп алады деп. Суықтық деген жылан ғой. Енді қазір сол енді жатырға сол жылан кіріп кеткен. Ол енді жарайды, оны қарғыс деп айтады да. Жылан қарғыс мысалы. Ол ана садақа бермеу не деген арамдықтан неден пайда болатындар ғой. Соны жылан деген қарғыс. Енді бұндағы қазіргі кезде мұнда келіп әлі тазарып болмағаннан кейін Нұрмағанбетпен мысалы сен қатар отырып қазір дастарханда отыра алмайсың. Мен шарт қойдым ғой, сен қамшы ұста, сол деңгейге көтеріл, асылбектердің деңгейіне көтеріл. Сонан кейін сұрайық, сонан кейін қосайық деген ол әңгіме болды ғой. Өзіне де ескерттім. Енді ал енді қазір осындай неген кезде бұлар бала да болмайды, не болмайды. Енді бұлардың мұратқандарының ойы әр адамда бір несі болу керек, мақсат. Не мақсат? Екеуі ерлі зайыпты болып тұрсын, әйтеуір Ханифаның бізге келіп тұрсын. Бірақ бала болмайды, оланды енді екеуі де бақсыз өтеді болды. Ана жыланды кіргізіп алады, қайтып мынаған жақын да алмайды. Сол енді солан біздің мемлекетімізге, қоғамға, солардың әулетіне қандай пайда бар өзің білесің? Ешқандай пайдасы жоқ қой. Керінше бір тұқым құриды. Нұрмағанбет жағынан. Ал екінші, мейлі қандай жағдайда болсын, мен қазір Құдайдың уәдесіне сүйеніп отырмын да. Қаншама халық таза. Мен жоқ, қазір мына Ханифа мен не тұрамын, Құдайдың уәдесіне сүйеніп отырмын. Құдай уәде берді, Нұрмағанбетке бала уәде берді. Ханифаға да сол көрсетті, бала екеуін. Сөйтіп жүретті енді, Нұрмағанбет тоқтап қалғаннан кейін Ханифаға көрсетті. Енді сен Нұрмағанбетке қосылатын болсаң, сен мына қытайлық бала нәсіл туасың. Бірақ оның өмір жасы ұзаққа бармайды деді. Енді қандай әйел оған шыдайды? Мен бала туам, оны өліп қалады екен. Өзің ойлашы? Иә, әрине. Ол қанша бұл бақытты мақты не болса да, ол әйел қосылмайды. Өйткені көрсетіп отыр ғой өзіне. Енді оны көрсеткеннен кейін екінші жағдайдан, қазіргі жағдайда екеуінің қалай да әйтеуір солар енді мұратқанда қайда Нұрмағанбетті көтеруге, соны деңгейінгі тәрбиелеуге көмектесу керек еді. Ханифа егерде қазір осынан тазарып, Алланың мен уәдесіне сүйеніп отырмын, Ханифа мейлі қалай жағдайда өмірге ұрпақ келсе, не болар еді? Сонан мұратқан зиян көре ме? Сонан айтып жүргендер зиян көре ме? Жалпы қазақ, менің ана отырған қарақастарды қойғанда, өмірге Шыңғысхан бабамыз келіп атса, өмірге мүмкін Керей хан келіп атса, өмірге Ұлықбектер, әл фарабилер келіп атса, сонан осы кім зиян тігіп отырды? Қарыс, өзің ойлашы, соған уәде беріп тұр ғой Алла тағала, өмірге намазды ұрпаққа келесің деп тұрды. Қазір соғыс толысымен жүріп жатыр. Әрине бұл ілбістің жамағатына ұнамайды. Себебі неге? Егер де өмірге Шыңғысхан келетін болса, өмірге Керей хан келетіндер болса, болды ілбістің әскері қирайды, келтіртпейді. Сонысын келтіртпеу үшін болып жатқан жағдай. Екінші жағдайда жаңа енді мына психологияға келген кезде, психология мына ең жоғарғы қазіргі таңда салыстырмам, бүкіл әлемде Америкада 100 психолог бар екен, мен еңбектерім біраз не қылдым. Бәрі айтады да, мынау көтерілген ауру ғой, шизофрения дейді да, ол ешқандай жазылмайды дейді. Мен бірінші ата жолына келгенде осы мәселемен келдім. Өзімнің ішімде бұл неге жазылмайды, жазылу керек деп. 8 жыл бойы ағылдың өзі айтқан, сен мына не істеп жүрген не болтын, шаршамайсың ба деп. Шында ол деген адамның бұған жүйкесін жойып жіберетін нәрсе де, ана қол аяғы байлау жатыр, қасына келсең бетіңе түкіреді. Сен сөйтіп жүріп, соған тамағын беріп, сөйтіп күтіп жүріп, сен соны бағып, соны сен көріп қойшы қанғылап. Мен тіптен кейде оған түнде көтеріледі, қасында жататын тұғым мен күзде. Кейіннен барып тыйым салады, бірге де тамақ ішкен уақыттарым болады. Сөйтіп осыны зерттеп, шизофренияның жазылған 3-4 адамға мен өзім куә болдым. Жазылмайды деген ауруға Алла мен себепші қылды. Демек психология ғой ол. Психология ғой. Енді әлемдегі бірінші нөмірді психология ғой. Енді осыны
Мен қазір күтім маған айтты Астанадан осындай көтерілген ауру емдейтін аурухана саласын деп. Оғанда мен қазір соған күтіп жүрмін де еркектерін көтердім. Біз әлемдегі осыған деген екен, міне психолог қайда тұр. Ал сол үшін оның әр нәрсені білу керек, мен оның бәрін айтып жүрген жоқпын көбісін. Ол оңаша айтатын нәрсе, оның бәрі жай болмайды. Мен ол кітап жазылады түбі. Психология қазір ата жолында тұр. Қазір енді қалған бәрі қарабақтылық болып кеткен. Енді қазіргі сол Мұратханның психологтығы мынандай жағдай. Міне өткенде мен айтып мына ажыратып тастады. Шықпай қалды. Мен саған айттым, Гүлзия туралы жаттым Мұратхан. Я, Гүлзияны сүйтті, бұл ана ақталу деп жүрген жерлерді, оның бала шағасы, баласы бар, оның туысқандары бар, оның масқара емес пе деді. Мен мына сол уақыттарда мына 7-8 ай ма Гүлзиямен бірге алтайдым ба тұрды. Өскеменде. Мен оған қуанғаным сол Мұратхан арқылы, Мұратхан енді азамат жігіт қой, аға деп сыйлап отыр. Гүлзия шығасын деп күйеуменен өмір сүріп көрмеген ғой. Сол шәжесі болсын, мен оны ескерттім, сен Мұратханға шайын, кәдімгі күйеуіңді қалай күтетіндей, сондай күт енді, ағаңды деп. Мақұл деді, сонымен танысып сөйтіп, оны Мұратхан солай күтті. Бірақ сөйтіп жүрген кезде менен түсін маған айтып тұрады ғой. Нәпсілік тұрғыда жалғанып кетті, жындық тұрғанда. Мен үндеген жоқпын, мен бірақ айттым, Гүлзия, сен өзіңнен болған шығар дедім де қойдым да. Ол қалай жалғанып кеттіңдер деген, осындай болды. Ол ондай емес, ол бірақ зікір болғаннан кейін басқа қуат қосу керек еді. Мен сол рухани жалғансын деген бір ойым болды да. Соны құтқарсын бір әйелді болса деп ақталуға. Енді соны енді сөйтіп отырып та кейіннен келгеннен кейін мен мына Арыстан баба ордасына жібердім. Арыстан бабаның ордасын зікірменен жалғасын деп. Бір жағынан Нұрмағанбетке әсер берсін деп. Менің қателігім осында болып тұр да. Оны тексеріп алмай жібердім. Ол бәрі Арыстан баба жалған жоқ орда. Ол керінше Нұрмағанбетке Мұратхан жалғанып кетті. А оны қайдан білдің дейсің ғой енді. Енді қарап отырсам, оның осындай бір мен тәжірибе өткен бар. Сөйтіп жүргенде Гүлзия да сонда барды ғой кейін. Мұратхан кетіп қалды. Гүлзия барды. Бар Гүлзия барды да сиыр теу жүрді, оның көлеңкеге жалғанған сонда белгі келді. Сосын мен сұрап едім, маған айтты, оны қораның ішінде ана қара көлеңке жүрді бір еркек. Соған жалғанып кетті деді да. Сосын мен ойладым, ол қалай? Мысалы, ол ешкіммен Нұрмағанбетпен енді оның ешқандай қатынасы жоқ. Қалай кейіннен барып кейін мына осы жағдай басталғанда түсіндім, Нұрмағанбет пенен кімнің көлеңкесі бір болып кетті Мұратханның. Қазір осындай жағдай сосын барды да, енді қанша дегенмен Мұратхан менен иісі көлеңкесі жалғанды Гүлзия, барды да Нұрмағанбеттің көлеңкесін тағы солай жалған. Енді онда мынандай жағдай болады. Қазір Нұрмағанбеттің халі бәріне беріліп тұр да. Бірінші қандай адам келсін, бірінші жақсы ол мына өкпенің тазалығы да. Өкпешіл болады. Анау келген адамдар мейлі ана бірінші халі қай қайсың болсын өкпеден кезгерін анау маған өйтпеді, мен еңбегім бағаламады, өйтпеді, сонда өкпе маған би деп айтты, тамақ түсі деп айтты, мен төмендетті деген сияқты бәрі өкпемін келеді. Өкпемін келеді, сосын сол өкпеден өткетін бір уақыттарда енді тазарып, ана өкпе кетеді, өкпелеп қояды, дұрыс деген мойындайды, осы дұрыс екен деп. Сонан екінші мынау несі ғой, ол білгіштік басталады. Менен артық білімді жоқ деген де. Оқиды, неғылады, болды, ана ірі солай қақманға түсіреді да, білгіштік. Ана бұрынғы көлеңкелерін, білгіштік көлеңкелерін, бұрынғы уақытта жүрген мен білемін, өзім білемін деген соның жауап болады. Сол білгіштік көлеңкелер келген кезде, ол менен артық білімді жоқ дейді да, өзінің білімінде қосады, басқасын ұнатады да, қалайда қарсыласып барады, сені түзетуге тырысады. Дәл осы жағдайдан мен өзім ана үлкен әйел өткен тұғын. Екі жыл мен бірге тамақ ішпейді да. Мен сөзімді айтқан жек көреді да. Тамақ дайындап береді, кетіп қалады. Екі жылдан кейін келіп отыр да. Ана білгіштіктің бірінші саты ғой. Ана білгіштік кетті. Соны екі жылды күресті. Абылар білмеймін қанша жыл күресетін. Сол білгіштік Гүлзияға кіріп алды. Онда да басталды. Сендерден аулақ жүрейін деген да. Мен өзім ақталып шығамын деген. Жарайды, сөйтіп жүріп енді ақталды ғой анау. Ақталды, халыққа жарылады, маған өтініш айтты, мен енді осындай мен ұят болды, енді артық кетіп қалды, енді ажыратып тастайсыз ба деп. Мен айттым, болмайды, сен Құдайдың алдында айтып қойдың ғой енді. Тұрсын енді бұнда деп. Енді сен уәде бергеннен кейін шегінуге болмайды, шегінсең өзіңе ол бәрі айналып қана ақталған нәрсенің қайттан кіріп алады дедім де көлеңкелерін. Мақұл деді да. Сол уақыттарда енді дәл осыны айтқан кезде Мұратхан Гүлзияның енді ана баласын алады деген кезде маған хабар келді. Енді Гүлзия да бас тартады деді.
Сонан шынды екінші күні Гүлзайдан хат келіп тұрды. Ағам мені алып тастайсыз ба дейді да, ана менің немді. Ет болды. Енді болды ғой екінші рет өтінішің осын жарайды дедім, ажырап тастадым. Алып тастадым да. Мен көрдім ба жалғанып тұрғаны ол дәлел. Енді бұл білгіштік енді әркім енді Гүлзай өзі күресіп отыр ғой енді білгіштікпен. Бірақ ол айналып қан сол Гүлзайда психология бәрі айналып тұр, ол сонан шығып тұр. Ол оқыған ғой. Барлық нәрсе әйелмен байланысты болады да. Осылай біз өзін қолдан ұйымдастырып қойып отырмыз да. Енді сосын бір жағынан Айболаттың да әйел психолог қой. Міне қайдан шығып тұрған бәрі. Соны қара, психология деген қазір қара бақсылық қазір. Оның көлеңкесі бар осыны. Осы әйелдер арқылы басқарып тұр. Сосын тағы да анаяқтан психологтар қосылып тұр Мұратханға да. Оның да атын айтпай ақ қой. Міне осыдан байлап қазір мына ой жүр осыдан пайда болып отыр да. Ой жүр болғанда қазір білімді алып отыр. Нақты білімнен алып отыр мына түй түп сана не деп отқаның бәрі жазылған ой жорып жазылған нәрселерің бәрі төндіру арқылы ананың логиканы деді бұл жерде бұлардың естіп отқан құдай істегенді мойындап отқан жоқ та Altyazı M.K.